Қазақстан Республикасының бас прокуроры Берік Асылып мырзаға, Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғалиев мырзаға. Біз депутаттар мына жақта ақтер көктер болып, Қазақстан халқынан ұрланған талан таражға түскен активтерді елге қайтаруға қатысты заң қабылдап жүргенде, Алматы жақта ескі Қазақстанның Назарбаевтан қалған жебірлері мен жемқорлары қарапайым халықты қанауды жалғастырып жатыр. Нақтылап айтқанда, Нұрбол Болатұлы Назарбаев, Қайрат Сатыбалды және Ахметжан Есімовтің нөкерлері, және қаңтар генерал Серік Күдебаев, Алматы облысындағы Қарасай ауданына қарасты бұрынғы Каменкі мал тұқымдандыру зауытының ұжым мүшелеріне берілген жерде көпе-көрнеу тартып алған. Бұлар пайшылардың 274 гектар үлесін өз адамдарының атына құрылған субъектілерге рәсімдеп, Қазақстанның заңын озбырлықпен бұзған, жердің едәуір бөлігін сатып жіберген. Құрметті Берік Ноғайұлы, осы айда менің қолыма тиген барлық құжаттардың көшірмесін сіздің атыңызға жолдаймын. Алматы облысы мен Қарасай ауданының прокуратура органдарынан әділет таппай, шырылдаған халықтың қағазға тамған көз жасын оқып көріңіз. Бас прокурорлық құзырлы міндетпен бірге таза азаматтық ниетпен көңіл қоятын болсаңыз, етегіңіз жасқа толады. Бұл көпе-көрнеу қиянаттың жай жапсарына көзіңіз әбден жетеді деп ойлаймын. Сондықтан мен жалпы салмағы 40 килограмм болатын құжатта жазылған бір ғана мысалды келтірейін. Міне мынау. Бұнда жазылған жаңағы жер иелері пайшылардың көз жасы деп отырғаным осы. Тартып алынған жердің біразын жаңағы генерал Күдебаевтың адамдары, Ахметжан Есімовтің адамдары, сонан кейін мынау Елитстрой, Әлия Назарбаева, Қазақстрой, Сергей Муляр, Дмитрий Ли деген адамдарға солардың кәсіпорнына таратып берген, әлде сатқан. Жергілікті прокуратура мен полиция зарлаған халықтың емес, тойымсыз тажал кланның мүддесін қорғауда. Пайшыларға араша түскен адвокат Ләззат Жапашеваны және бұрынғы Каменкі зауыты қызметшілері кооперативінің төрайымы Әмина Жеңісбекованы алаяқтық жасады деген жалған айыппен 2 айға қамап тастады. Пайшылардың наразылық шағымын жоғарғы органға жеткізіп жүрген Абылай Қожа деген жігітті үйіне ұстап әкетіп абақтыға тыққан. Жерінен айырылған пайшылар жиыны 20 шақты адам әділетсіз деп араша түсуді сұрап 2 ай бұрын маған Астанаға келген еді. Олар Назарбаевтар кланы талан-таражға салған жерден қалған 274 гектардың жартысын мемлекетке қайтарып берейік, бізге жартысын заңдастырып берсе болғаны деп билікпен компромисс жасауға дайын екендерін мәлімдеді. Тіпті өзінің үлестерін беруге олар дайын. Құрметті әкім, Алматы облысының әкімі Марат Елеусізұлы, мұны мен сізге арнап айтамын. Пайшылар өз үлестерінің тең жартысын мемлекет қайтаруға құлықты. Біз өз пайымыздың жартысын Алматы облысының жер комитетіне қайтарып берейік. Тек біздің заңды үлесіміз Назарбаевшылардың жемсауында кетпесе болғаны. Ал екінші жартысын заңды иелер рәсімдеп алуға мүмкіндік тудырып беріңіз дейді пайшылар. Мен зар илеген пайшылардың осы ұсынысын Қазақстан Республикасы президентінің әкімшілігінің басшылығына жеткіздім. Мұнда Ерлан Қошанов мырза маған көмектесті сол әкімшілікке кіруге. Оған кіруді мүмкін емес екен тіпті. Қалыптасқан заңдылықтың мән-жайын айтып, ертең ереуілға шығайын деп отырған 2000-нан астам адамның талабын насырға шаптырмай, Қарасай ауданынан тыс аймақтан құрылған прокурорлық комиссия пайшылардың компромисстік ұсынысын қарастыруды сұрадым. Ереуіл демекші, ертең мынау адвокат Жапашева желтоқсаншы, осы желтоқсаншыны қолдап тағы да мыңдаған желтоқсаншылар ереуілге шығамыз деп дайын отыр. Содан бері 1,5 ай өтті. Президент әкімшілігі пайшылардың ісін сөзбүйдіға салумен келеді. Ал мен болсам бұл жерде оны дабырасыз және ереуілсіз шешуге жәрдем жасаймын деп, наразы үлескерлерді сабырға шақырып тоқтатып келдім. Енді мен алдамшы болып келдім осыған ешін айтқанда. Бұдан ары пайшыларды алдарқатқандай бола алмаймын мен енді. Сондықтан қолымнан келген соңғы амалым депутаттық сауал жолдап,